ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы әлемді келесі пандемияға әзірленуге шақырды жер бетінде коронавирус жұқтырғандар 27 миллионнан асып латын америкасында еуропада мұндай науқастар саны тағы да көбейе түсті жер жаһандағы бүгінгі эпидемиялық ахуалға арыстан рысбек тоқталады планета бойынша коронавирус жұқтырғандар 27 жеті миллионнан ал одан қайтыс болғандар сегіз жүз мыңнан асып кетті қауіпті дертке шалдыққандар саны бойынша ақш алты миллион екі жүз мыңмен бірінші орында үндістан төрт миллион 200 жүз мыңмен екінші бразилия 4,1 бүтін бір миллионмен үшінші сатта тұр ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы әлемді келесі пандемияға дайын болуға шақырып отыр мұндай мәлімдемені тедрос атханым гебреясус женевада өткен баспасөз мәслихатында жасады This бұл соңғы пандемия емес тарих бізге эпидемияның өршуі өмір шындығы екенін үйретті сондықтан оған қазіргіден әлдеқайда дайын болуымыз керек ұйымның мәлімдеуінше екі америка континенті ковидтан ең қатты зардап шеккен аймақтар өткен тәулікте коронавирус диагнозы қойылғандар саны бразилияда мексикада аргентинада эквадорда айтарлықтай өсті испанияда да осы вируспен госпитальға жеткізіліп жатқандар көбейе түскен жалпы алғанда бұл корольдікте COVID-19 инфекциясы 500 жүз мыңнан артық адамнан табылды франция коронавирус жұқтырудан әлемде жетінші орында тұр өткен тәулікте бесінші республикада мұндай пациенттердің саны тағы 11 бір мыңға артып эпидемиялық жағдай үкіметті қайта бастады бұл вирусты күніне мыңдаған адам жұқтыратын болды осы тұрғыдан алғанда бізді эпидахуал әрине отыр соңғы жиырма төрт сағатта ковидке шалдыққандар черногорияда италияда украинада грузияда мысырда түркияда малайзияда және тағы басқа елдерде де көбейді -e. дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өзге бір дерегінше қара құрлықта коронавирус жұқтырғандардың отыз жеті пайызы оңтүстік африкада сонымен қатар бұл аймақтағы эфиопия алжир намибия кенияда да осындай науқастардың саны жоғары болып отыр арыстан рысбек бекбол қожамқұлов қазақстан ұлттық телеарнасы